Привет! Қазір біз бір біріміз туралы қаншалықты білетінімізді көреміз. Папа. Бір біріміз туралы, короче, факт айтамыз. Давай, баста. Бірінші түс. Менің текті түсім. Не тұрған жоқсың ба? Розовый, Ұлпанікі қара деп ойлаймын. Менің сүйікті түсім қара, бұнікі розовый. Менің знак зодиагым рыбы, Ұлпанікі, блин, скорпион ба, сондай бірдеңе, короче. Знак зодиака ма? Менікі рак, Әсемдікі рыбы. Ал машинадан менің сүйікті машинам Toyota 70 немесе Lexus 570, ал Ұлпанікі тоже Toyota Camry бірдеңе, короче. Сүйікті машинам Toyota Camry, Әсемдікі Lexus 570 или Elantra. Elantra деген ес болмайды. Сүйікті әншім менің Әлішер Қонысбаев, Ұлпанның сүйікті әншісі Калифорния. Менің сүйікті әншім және досым Калифорния, сосын Селена Гомес, кімдікі Қуандық Рақым. Менің рубрикам аяқталды. Қазір көреміз, кім туралы көп біледі екен. Енді душ алсу керек бізге, давайте. Андай тренд бар ғой, ренжітсе, ағаш ек деп. You can never know what feel what me. Шүкір, пока ренжіткен жоқ, пока айтыңыз, әне. Жаңғаланың жолдары қалай? Жаңа Қаңғарың жолдары нормально. Нормально ма? Нормально. Мынандай жолдар жақсы На, оған неге ренжисің? Оның бәріне деген қаржы керек қой. Ешқандай проблема жоқ. Жұмыс істейміз, өмірге довольнымыз. Осындай әдемі гүл келді. Бұл кімнен десеңіздер, конечно, менің енемнен. Мынандай запискасы бар, қазір енді көретін боласыздар не жазылған. Осындай күшті гүлдер. Рахмет үлкен. Сосын осындай торты И бар. осындай «Бақытты болыңдар» деген торт. Енді Индияда болса да, бізді өйстіп қуантып жіберіпті. Рахмет, енем. Енем. Мама, уайымдамаңыз, бәрі жақсы. Қазір бәрімен таныстырып жатырмын. Намбыр тінгірі дуния хе Индия. Рахмет. Басталып кетті. Қандай сезімдесің? Өте жақсы. Келіндік қызметі басталып кетті. Қандай күшті адамдар. Міне, қап қара болып тұрсың ғой. Қасынан шықпайды, ну білмеймін, қасынан шықпайды. Немене бөлек бір жуып жатыр ғой, жүрсейші, жүр, әңгіме айтайық деп. Кішкентай баламыз қиналып, құтты болсын, бақытты. Мен сторис түсірсем, өйстіп қалады, салып жіберемін. Бүгін менің деген историяға шығатындай уақытым болмай кетті. Потому что ертең ұйықтадық. Ұйықтап қалғанбыз ғой, короче, біз түнімен мен бастырылып, біртүрлі болып, сонымен таңертеңге ұйықтап қалдым да. Кеш тұрдым. Бірінші күн болғаннан кейін ұялып, әрең тұрғансың ғой, комнатадан әрең шыққансың ғой. Сөйтіп пирожки пісірдім. Жеңгем тамақ пісірмей ақ қой деді. Бүгін маған повезло. Тамақтан қалып кеттім деп ше. Пирожки мынау. Да, ұнады ма? Бәрі төрт штук қалды. Сөйтіп енді екеуміз түнде кино көруге шықтық. Мен келсем деген ой, ақылды ғой сендер, ойлайсыңдар, өйтсін деп бәрін біледі. Ақтөбенің келіні ғой бұл дейтін. Иә. Сол кино көреміз, қазір үйге қайтамыз. Ертең ұйықтап қалмау керек, ерте тұру керек. Оятыңдар мені. Историяға